Сәлем достар. Кей адамдар Гиннес рекордтар кітабында есімі қалу үшін түрлі қиын жаттығулар жасап әрекет етіп жатса, кей адамдар ешкімнің ойына келмейтін өз рекордтарын ойлап тауып жатыр. Қазір сіз ең қызықты және де керемет рекордтарды көресіз. Айтыңызшы, сіздің ойыңызша дрель не үшін қажет? Көпшілігіңіз дрелмен бұрғылау арқылы қабырғаға тесік жасайды дейсіз. Мен де осылай жауап берерім. Сол себептен біздер рекорд жасаушылар емеспіз. Хайгиян есімді бұл азамат электр дрелмен 1 минуттың ішінде бір орында 148 рет айналып әлем рекордын жасады. Бұл рекордқа 10 шақты жыл болғанымен әлі ешкім жаңартқан жоқ. Адамдар бананды жеуге жарысып жүрсе, шведтік Майкл Уотсон есімді азамат бананды екіге бөліп рекорд жасауға тырысты. Қазіргі таңда оған теңгелер ешкім жоқ. Майкл Уотсон 1 минутта 70 бананды екіге бөліп рекорд жасады. Көбісі осы рекордты жаңартуға тырысты, бірақтан қолдарынан келмеді. Қалай ойлайсыз, смарт мобильге қанша адам сыяды? Италияда ұзындығы 2 метр 69 сантиметр болатын бұл машинаға 20 қыз сыйды. Ең қызығы, олардың барлығы 18-ден асқан, бойларының ұзындығы 1,5 сантиметрден кем емес. Көбір адамдар су футболка киген қыздарға қарағанда ұнататыны сөзсіз. Бірақ су футболканы жылдам киіп рекорд жасау ешкімнің ойына келмейді. Карстин Синфл есімді Германия азаматы 1 минутта 7XXL размердегі су футболканы киіп рекорд жасады. Ашерити Афурман есімді бұл кісі 1 минутта стакандағы 49 жұмыртқаны үрлеп аударып рекорд жасады. Афурман осы кезге дейін 100-ге жуық рекорд жасаған екен. Егер сізге 1 килограмм печенье берсе не істер едіңіз? Мысалы мен онымен шай ішіп, басқалармен бөлісер едім. Ал мына британиялық Ази Малик есімді азамат 1 минутта 21 печеньені лапаласымен бөлшектеп рекорд жасады. Джейми Китман есімді азамат бала кезінде ерекше қабілеті бар екенін түсіне бастады. 7 жасында оның денесіне ойыншықтар жабысып қала бастады. Осы қабілетінің арқасында Китман 8 набитканың ыдысын басына қойып ұзақ уақыт ұстап тұрып рекорд жасады. Арбузда рекорд жасауда көп қолданады. Біреулер басымен жарса, кейбіреулер агуратта ең үлкен арбуз өсіруге тырысады. Ал мына 63 жастағы Ашерити Афурман есімді америкалық азамат қарнына қойып 1 минутта 26 арбузды кесіп рекорд орнатты. Әлемде жүгіретін адамдардың көптігі соншалықты, барлығынан қатты жүгіріп рекорд жасау мүмкін емес. Сол себептен болар Кони Шиито есімді жапондық азамат 4 аяқтап жүгіріп рекорд жасады. Ол 100 метрді 16 секундта жүгіріп өтті.